Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксел оқулығының Students бүгін талқылайтын боламыз, яғни 41-42 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп кетеміз. Ендеше сабақты бастаймыз. Бірінші жаттығу Exercise 1 Reading and Listening. Оқылым және тыңдалым бөлімі. Read the title, яғни тақырыпты оқыл дейді, and the headings in the text. Және де текстке мән бер дейді. What is the text about? Текст не туралы дейді. Бізде celebrations дейді, Women's Day and Father's Day. Celebrations дейміз, бұл бізде мерекелер, мерекелер, яғни Women's Day дейді, бұл әйелдер күні, Father's Day бұл әкелер күні. Ендеше оқимыз. Many countries have special days when everyone celebrates the special people in their lives. Әртүрлі елдерде арнайы күндер бар, әртүрлі мерекелер бар тойлайтын. Let's take a look at how people celebrate these days around the world. Әлемдегі адамдар қалай тойлайтынын көрейік дейді. Women's Day. Women's Day is on 8th March. Яғни әйелдер күні ол 8 наурыз дейді. In Kazakhstan, it's a national holiday and everyone has a day off work. Бұл күні Қазақстанда демалыс болып есептеледі, яғни жұмыс істемейді адамдар дейді. On this day, Kazakhstan celebrate women. On this day, бұл күні Қазақстандар әйелдер күнін мереке тойлайды дейді. Men give flowers and the other gifts to their mothers, sisters and their wives. Ер адамдар өздерінің аналарына, әйелдеріне, әпкелеріне гүлдер береді, немесе басқа да сыйлықтар береді дейді. Children give gifts to their mothers and the family teachers. Балалар өздерінің аналарына және мұғалімдеріне сыйлықтар береді дейді. Келесі Father's Day. Many countries celebrate Father's Day. Көптеген елдер әкелер күнін тойлайды дейді. Canadians celebrate Father's Day on the third Sunday in June. Канадалықтар маусымның үшінші сенбі күні, үшінші сенбісінде әкелер күнін тойлайды дейді. It is a day when children show their love and their respect for their father. Бұл күні балалар өздерінің әкелеріне рахметтерін айтып, түрлі шоулар қояды дейді. They usually give their dad a nice gift. Олар әдетте әкелеріне өте керемет сыйлықтар береді. Young children usually write poems or draw a picture. Кішірек балалары әдетте оларға поэма оқып береді, немесе сурет салып береді дейді. Ендеше бірінші жаттығуды орындаймыз. Read the title, яғни текст не туралы, соны айту керек болатын. The text is about special days. Текст бұл арнайы мерекелік күндерге арналған деп жауап береміз. Келесі екінші жаттығу. Read the text and mark the sentences true or false. Say two things you remember from the text. Яғни true or false'ты орындаймыз тексттен, және де есінде қалған екі нәрсені айтып бер дейді. Бірінші. In Kazakhstan, people do not go to work on Women's Day. It's false. Қазақстанда бұл күні адамдар жұмысқа бармайды, яғни демалады дейді. Бұл дұрыс, true. On Women's Day, Kazakhstanis only give gifts to their mothers in their family. Әйелдер күнінде қазақстандықтар аналарына, өздерінің отбасыларының атынан сыйлықтар береді дейді. It's false. In Canada, people celebrate Father's Day on the first Sunday in July. Канадалықтар әкелер күнін маусымның бірінші сенбісінде тойлайды дейді. Бұл қате, яғни үшінші сенбісінде тойлайды. In Canada, some children draw pictures for their dads on Father's Day. Әкелер күнінде канадалық балалар сурет салады дейді әкелеріне. It's true. Есімізде қалған екі сөйлем, яғни мысал ретінде жазым. 8th March is a day of work in Kazakhstan. Some Canadian children write poems for their fathers on Father's Day. Деп жазсақ болады. Келесі үшінші жаттығу. Exercise 3. Complete the sentences about you. Өзіңе қатысты етіп сөйлемді аяқта дейді. Ендеше орындаймыз. I love my mom because she is very clever. Мен анамды жақсы көремін себебі дейді. Себебі ол сондай ақылды дедік. My dad's very special to me because he is very strong. I love my brother or sister because he or she is very funny. Яғни менің ағам немесе әпкем
жақсы көремін дейді. Қайсысын жазасыңдар? Егер ағаларың жазсаңдар, brother дейсіңдер, мына жерде he дейсіңдер. Ал әпкелерің жазсаңдар, мына жерде she дейсіңдер, иә? Келесі 4-ші жаттығу, exercise 4, collect information about another day in your country when you celebrate special people. Write a short paragraph about it, present it to the class. Яғни 4-ші жаттығуда Қазақстандағы, яғни өздерің елдеріндегі арнайы күндер жайында жазыңдар дейді. Бізде жазамыз the first president they celebrate, the first president of the Republic of Kazakhstan. Нұрсұлтан Назарбаев. On this day, Kazakhstanis have a day of work. It is usually on December 1. Or the New Year's Monday, there are special events to celebrate the achievements of the president and of the country since independence. Келесі бізде 42-ші бет, 1-ші жаттығу, exercise 1, look at the picture, суретке қара дейді, what type of family is yours? Сенің отбасың мына суреттегілердің қайсына жатады дейді. Яғни бірінші суретті талқылаймыз. Single parent family. Single parent family дегеніміз жалғыз басты ата-ана болуы мүмкін, немесе анасы ғана болуы мүмкін бір отбасы, немесе әкесі ғана болуы мүмкін. Extended family, толық отбасы бұл өте үлкен отбасы, атасы, әжесі, туған туыстары. Келесі nuclear family, яғни ата-анасы және балалар ғана болады. Осы жерде жауап береміз. Бұл жерде қайсысына жатады, соған жауап береміз. Келесі бет тапсырмасы listen to and read the poem. Поэманы тыңда және оқы дейді, өлеңді. What type of family have these people got? Жауап береміз. The speaker nuclear family. Яғни айтушының, тыңдалымдағы айтушының отбасы ол ата-анасы және оның балалары ғана тұратын отбасы. The girl next door go door to the speaker's single parent family. The boy living up the street extended family. Келесі 2-ші жаттығу, exercise 2, find the rhyming words in the second verse of the poem. Which verse hasn't got any rhyming words? The first verse hasn't got any rhyming words. Келесі 3-ші жаттығу, what does family mean to the speaker? What about you? Complete the sentences. Family, яғни отбасы сөзі нені мағынаны білдіреді дейді. Family means the people who live in your heart. Сенің жүрегіңде өмір сүретін, жүрегіңде болатын адамдар. We look after each other.